нас есть аудиозапись речи Оралхан Бакеев Мухаммад Карсали. Давайте мы ее послушаем. Ең ауыл қолға қалам алмас бұрын ұлт алдындағы, қалық алдындағы, отан алдындағы абыройды, борышты сезінбейінше творчествоның деген үлкен сарайдың есігінен кіруге сіздің қақыңыз жоқ. Сейчас мы будем улучшать плохую аудиозапись до приемлемой. Заходим на сайт Adobe Podcast, выбираем наш файл. Нейронная сеть улучшает качество звучания, убирает шумы, а также понижает высокие частоты. Воспроизводим. Ең ауыл қолға қалам алмас бұрын ұлт алдындағы, қалық алдындағы, отан алдындағы абыройды, борышты сезінбейінше творчествоның деген үлкен сарайдың есігінен кіруге сіздің қақыңыз жоқ. Сохраняем сигнал. Файл сохранился в программе WAV, в формате WAV. Как вы слышали, шум на фоне убрался, улучшилось общее качество звучания и ушли высокие частоты. А сейчас мы при помощи нейросетей оживим статичное фото Оралхана Бакеева, а также наложим ему ту речь, которую мы улучшили в Adobe Podcast. Заходим на сервис TID. Нажимаем Create Video, загружаем статичную фотографию. Загружаем речь, которую мы сгенерировали, которую мы улучшили при помощи одного подкаста. Видео сгенерировалось. Запускаем. Ең ауыл қолға қалам алмас бұрын ұлт алдындағы, қалық алдындағы, отан алдындағы абыройды, борышты сезінбейінше творчествоның деген үлкен сарайдың есігінен кіруге сіздің қақыңыз жоқ.